Өмірге деген шынайы сүйіспеншілік, мінездегі қайсарлықпен ұштасса, алынбайтын қамал жоқ. Мұны Оралдағы қарттар мен мүгедектерге арналған үйде тұрып жатқан Юлия Лиханова өз ісімен дәлелдеп жүр. Ол туғаннан өздігінен жүру мүмкіндігінен айрылса да, қолданбалы өнерді жанына серік етіп, өлең жазумен шұғылданады. Өз қолынан шыққан дүниелерді достар мен балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тарту етеді. Тағдыр тәлкегіне мойымаған ол, мейірімділік пен әдемілік қана әлемді құтқаратын күш деген пікірде. Как ты забываешь, что ты вообще здесь существуешь. Уходишь в эту картину и думаешь, неужели это я делаю? Кесте тігу Юлияның ең сүйікті кәсібі. Оның технологиясында өз күшімен меңгерген. Сонымен бірге ұсақ моншақтардан көздің жауын алатын әсем бұйымдар жасауға әуес. Менің нағыз көмекшім интернет. Ғаламтор арқылы көптеген достар таптым. Әрі үйренгенімде аз емес, дейді ол. Менің өмірлік ұстанымым адамдардың бір-біріне жамандық ойламай, ортақ түсіністікте өмір сүруіне жәрдемдесу. Сол бағытта ақыл кеңесімді беру. Мен ешқашан жабығып, мұңаюды білмеймін. Қайта өзгелерге өз менің бар екенін дәлелдеу үшін өзімді қайрай түсемін. Кейіпкеріміз Шығыс Қазақстан облысының Риддер қаласында дүниеге келіпті, бірақ бала кезден Оралда тұрып жатыр. 20 жылдай балалар үйінде тәрбиеленді. Осы жылдар ішінде ол ата-анасын іздеуін бірде-бір рет тоқтатпаған. Ақыры ғаламтордағы достарының көмегі арқылы анасы мен туған әпкесін тауып алады. Алайда оған деген еш ренішім жоқ, дейді өзі. Маған анамның сіңілісі мен туған әпкем Лариса келіп тұрады. Ендігі арманым анаммен жүздесіп, оған деген сағынышымды басу. Бұйырса, ол күнге де жетермін. Маған одан басқа не керек? Былтыр Юлия «Бәріміз бірдейміз» атты байқауға қатысыпты. Қазылар оның қолынан шыққан тамаша кестелі бұйымдарды өте жоғары бағалап, бірінші орынға лайық деп тапқан. Кейде картиналарын интернат қызметкерлері де аттай қалап сатып алып жатады. Алайда мұндай бұйымдарды пайда табу үшін жасамаймын, дейді шебер. Достары көп, қаладағы достары келіп тұрады. Өз тәрбиеленген көшім балалар үйімен хабарласып тұрады. Айналасындағыларға қамқор болады. Өз қолынан шыққан дүниелерін балаларға тарту етуге құштар. Біздің де одан үйренетініміз көп. Кейде бізде одан үйренетін жағдайлар болып қалады. Юлия әр жолы өмірге деген құштарлық пен мейірбандық сезімге толы 70-ден астам жыр шумақтарының авторы. Ендігі арманым осы шумақтарды жинақ етіп шығару, дейді. Алайда әзірге оның шығармашылығын қолдаушылар табыла қойған жоқ. И где в награду всех успех? Мы Казахстан, страна моя, где горы есть, есть вода. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, және Қанат Махмутов, Оралдан.